Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сауда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алматы облысында карантин жарияланғанына 4-ші күн, шешім дұрыстығын күн санап өршіп бара жатқан індет нәтижелері айғақтағандай. Күн сайын, сағат сайын өзгерген аймақ ахуалы жағдайы жіті бақылап отыруды талап етеді. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов аудан қала әкімдерімен селекторлық кеңес өткізді. Күн тәртібіндегі басты мәселе қауіпсіздік. Карантин режимі күн тәртібіндегі өзекті мәселе. Облыс бойынша індеттің негізгі ошағы оңтүстік өңір еді. Күні кеше Кербұлақта тіркелді. Осыған байланысты облыс әкімі алдымен эпидемиологиялық ахуалға мән берді. Аудан басшысынан ахуалды сұрап білді. Жаңа тіркелген 5 науқаспен 37 адам байланыста болған. Бүгінгі күні бәрі де оқшаулауға алынды. Жалпы аудан бойынша 56 адам бақылауда. Бүгіннің өзінде қазір интернетте 13 адам әкелдік, түгел тексеріп жатыр, анализ алып жатыр. Анализ алғандарды жағы абсолюционный жерге жатқызып жатырмыз. Барлығы бақылауда. Әкім соңғы тіркелгендер бойынша сақтық шараларын күшейтті. Кіммен байланыста болды, қайда барды, барлығын анықтауды тапсырды. Елді мекендерде артық жүріс тұрыс тыйылсын деді. Барлық аудан қаладағы демалыс орындары, қазпочта, банк бөлімшелері, көше, үйлерге дейін екі уақыт дезинфекция жүргізілуі қажет. Не просто так мы говорим, далаға шықпаңдар, далаға шықпаңдар, үйде отырыңдар деп. Дезинфекцию проводите специально, вы не шутите. Дезинфекция, вот как вы руки моете, да, каждый день, қазір, қорқаннан, все мы руки моем, азанан кешке дейін, слушай. Вот точно так же от вас, от акимов, от сельских акимов зависит. Это серьезнейший вопрос. Я сақтанғанды ғана сақтайды. Індет сағат сайын өсіп жатса да, әлі күнге бейқам жүргендері де бар арамызда. Бүгінге дейін облыста 210 адам карантин режимін бұзған. Тәртіпке бағынбағандары 500 миллион теңге көлемінде айыппұл арқалады. Қауіпсіздікке қажеттілік бұл ғана емес. Қазір аудандарда маска тапшылығы да байқалып жатыр. Облыстың бас санитар ақпарынша жетіспеушілік қарасайда. Пост қойылған, бірақ және жерде тепловизор жұмыс істемейді. Өлшеді 30 градус көрсетті, 24 градус көрсетті, 2 тепловизор істейді. Маскалар недостаточно, вот, запасы нету. Поэтому бір одноразовый маскалар, әлі медсестра просто тұрған, целый днями нужен. Карантин шаруаға да кедергі болмауы керек. Жетісулық дихандардың алды қазір алқапқа білек сыбана кіріскен. Былтыр өңірдің төл дақылын өсіруде рекордтық көрсеткішке жетіп едік. Биылда қойылған меже жоғары болып тұр. 16-400-650 жайсандар емес. Аймақтың жаңа агробағдарламасы. Биыл 16 мың гектарға қызылша егіледі. Өткен жылдан 2 мың гектарға ұлғайды. Бәрі ойдағыдай болса, 650 мың тонна өнім алу жоспарда. Әкім шаруалар алдына міндет қойды. Да, ұятқа қалдырмасыңдар деп сенім білдірді. Жоспар 16 мың гектарға 400 центнерден гектардан өнім алуымыз керек. 650 мың тоннадан асты өнім алуымыз керек. Сондай облыс әкімі жоспар қойды, тапсырма берді. Енді бүгінгі күнде тұқымда, тыңайтқыштар да бәрі бар. Құрылысқа да тоқтау жоқ. Облыста алдағы 2 айда 13 көп қабатты тұрғын үй пайдалануға беріледі. Екеуі Талғар ауданында. Сәуірдің соңында тұрғындарға үлестіріледі. Жол жөндеу, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жұмыстары да күн тәртібінен түспек емес. Облыс әкімі жауаптыларға шаруаның әрбірін жіті бақылап отыру қажеттігін айтты. Уақытша шектеуге байланысты жайбарақаттыққа салынып, салғырт қарамауларын тапсырды. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Еңбегіне қарай мерей артты. Алматы облыстық мәслихатының хатшысы Султан Дүйсенбінов бүгін 60-тың асқарына шықты. Ол саналы ғұмырын Жетісу жерінің өсіп өркендеуіне арнаған тұлға. Алматы облысының құрметті азаматы өмірінің елеулі шағында шаттығын Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев та елепті. Елордадан жеткен лебіз хатын облыс әкімі Амандық Баталов табыстады. Мәтінде мемлекет басшысы Сұлтан Мұрзабекұлының еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуына қосқан үлесін ерекше бағалапты. Бұдан әрі қарайда халыққа қалтқысыз еңбек ете беретініне сенім білдіріпті. Өз кезегінде облыс басшысы да атпал азаматтың қуанышы ортақтасып, зор денсаулық, ұзақ ғұмыр тіледі. Дүниежүзінде осындай қиын жағдай болып жатқанда біздің президентіміз осындай көңіл бөліп, бұл енді Алматы облысының абыройы деп ойлаймын. Оның ішінде Алматы облысын басқарып отырған адамыңыз өзіңіз
Ескелді атамыз бір жақсы сөз бар екен. Берекен көптен іздеме, бірлігі бар көптен ізде деп. Сондықтан осы бірліктің арқасында елімізге амандық, тыныштық, жақсылық тілеймін. Көктемнің күні жылға азық, жетісулық диқандар дала жұмыстарына қызу кірісіп кетті. Биыл Алматы облысы бойынша 966 мың гектар жер игеру жоспарда. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5 мың гектарға артық. Күн қызды жұмыста қыза бастады. Сәуірдің басы жаңбырлы болып, сәл сая бұрсыған еді. Қуантарлығы сабалап емес, себелеп жауды. Топырақ қатып қалмады, қопсып тұр. Жұмсақ дейді жер сырына қанықтар. Бірі Қалибек Алпысбаев, бұйыл 160 гектарға қызылша сеппек. Көктемгі дала жұмыстары бұйылғы төтенше жағдайға қарамастан кедергісіз жүріп жатыр. Қант қызылшасын міне себуді бастадық. Биылғы жылға 160 гектар қант қызылшасын жоспарлап отырмыз. Және май бұршақ, дәнді жүгері бар, дәнді дақылдар бар. Уақытысыменен бәрі мерзімменен себіліп жатыр, көктем өте жайлы. Биыл қыста қар жұқа болған мені, мына көктемде жауын шашын мол болды, соның арқасында ылғал деген өте жақсы. Шаруа бір шұқып екі қарап жүр. Тұқымның қай тереңдікке түскені топырақ ылғалдылығы тұрғысында әр миллиметр маңызды. Тракторшылары да арттарына қайырыла тексеріп жүреді. Не нәрсені де қайырымен атқаруға дағдыланған. Тиісінше өнімдері де жылда жоғары. Бісмілла. Қасиетті қара жер қарыз арқаламайды, адал тер төге білсең. Бұжы өзен алқабындағы мына жер құнарлылығымен ерекше. Өткен жылы диқандар әр гектарынан 600 центнерден тәтті түбір жинаған болатын. Биылғы көктем жайлы дейді. Бұйырса өнімділік одан жоғары болады деген үмітте. Кеңдала төсі дүбірлеп тұр. Шаруа қожалығы да кеңдала деп аталады. 30 адам жұмыс жасап жатыр. Карантин науқанға кедергі келтірмепті. Қайта биыл үкімет ерекше қарайласып, бірқатар жеңілдіктер ұсынды. Мемлекет басшысының өткендегі айтқан 15% жеңілдікпенен жанар жағар майын алып жатырмыз. Және мынау әлгі 170 миллиард жаңаға ауыл шаруашылығына жаңа көмек деп айтты. Содан 5%-менен несие де алып жатырмыз. Соның бәрін алып, өзіміздің көктемге егіс жұмысына пайдаланып жатырмыз. Көксуда көп жер жоқ, сондықтан әр танабын тиімді пайдалануға тырысады. Әрі тұрғылықты халықтың 70% жер еміп күн көріп отыр. 1800-ден аса шаруашылық құрылым бар. Биыл дені майлы дақылдар мен қызылшаға басымдық беріпті. Биылғы жылға аудан көлемінде 31710 гектарға жоспарлап отырмыз. Оның 9800 дән дақылдар, 12000 майлы дақылдар және де мал азығы 6000 гектарға жоспарлап отырмыз. Қант қызылшасы былтыр 2100 болған, биылға 2467 жоспарлап отырмыз, 367 гектар артығымен. Халық соғыста да егін еккен, төтенше жағдай диқандар тірлігін тежей алмайды. Жетісулықтар биыл 966 мың гектар жер игермек, 19 сәуірге 85% жыртылды. Жүгері мен күріштен басқасы себіліп жатыр. Қызылшаға 16100 гектар тиесілі, бүгінге 1500 гектары себілді. Облыс бойынша 740 шаруашылық айналысып жатыр. Техника жеткілікті, жанар жағармай жеңілдікпен. Ауа райы орнықты болса, мамырдың 25-ні аяқтамақ. Біздің тауар өндірушілер біріншіден мына үкіметтен арзатылған дизель отынмен, яғни 165 теңгеден литріні толық қамтылды. Біздің облысқа көктемгі дала жұмыстары 19000 тонна жоспарлаған болса, соның наурыз айында 5400 тоннасын, сәуір айында 7300 тоннасын, оператор толыққанды ақшасын төліп, 2000 тоннадан асам жеткізілді. Бүгін күнде біздің тауар өндірушілерге 1000 тоннадан артық берілді. Және де мамыр айында біздің 6300 тонна алдығымыз бар. Гүлжанат Мақұлжанова, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Коммуналды төлемдер үшін 15 мың теңге төленеді. Бұл тек төтенше жағдай кезінде әр карантинге жабылған өңір азаматтарының жекелеген санаттарына ғана. Елдегі индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің хабарлауынша, карантин аймақтарында әкімдіктер тұтынушылардың дербес шоттарына 2 ай бойы 15 мың теңгеден аударып отырады. Айта кетейік, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев коммуналдық төлемдердің бағасын төмендету туралы тапсырма берген еді. Қазір төтенше жағдай мен карантин уақытында тұрғындардың коммуналдық қызметке төлейтін ақысының мөлшерін азайту бойынша жүйелі шаралар әзірленуде. Мұндай көмек кімдерге беріледі?
Бірінші, екінші, үшінші топ мүгедектеріне, мүгедек балалар тәрбиелеп отырған отбасыларына, көп балалы жанұяларға, Ұлы Отан соғысының мүгедектері мен қатысушыларына, Ұлы Отан соғысы мүгедектері мен қатысушыларына теңестірілген тұлғаларға, мемлекеттік немесе қоғамдық міндеттерін, әскери қызметін орындау барысында, ғарыш кеңістігіне ұшуға дайындық барысында немесе ұшу кезінде адам өмірін құтқару және құқық тәртібін сақтау кезінде қаза тапқан тұлғалардың отбасыларына, төмен және одан аз зейнетақы алатын зейнеткерлерге, атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматтар, оның ішінде жалғызбасты зейнеткерлер ала алады. Коммуналдық қызметтер үшін берілетін төлемді алу үшін жергілікті әкімдікке өтінім беру қажет. Ақпараттық жүйелер қалу орталықтар арқылы жеке сәйкестендіру нөмірін, әлеуметтік дәрежесін және дербес шот деректерін көрсете отырып сұраныс жібере алады. Коронавирус пандемиясына байланысты екінші деңгейлі банктер қашықтықтан онлайн қызмет етуде. Тіпті тұрғындарды әлеуметтік көмектерді үйден шықпай қалады. Бүгін Жетісу медиалаңында қаржы мамандары бас қосып, онлайн түрде қызмет алуды егжей-тегжейлі түсіндірді. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерін, дара кәсіпкерлерді және халықтың қаржылық жағдайын қолдау шаралары туралы баяндады. Кәсіпкерлікке қолдау зор. Енді облыстағы кәсіпкерлер жеңілдетілген кредиттеу бағдарламасына қол жеткізе алады. Оны жүзеге асыру үшін екінші деңгейлі банктерге 600 миллиард қаржы қарастырылған. Бизнесті қолдау тетігі 12 айға дейін, жылына 8%-ға дейінгі мөлшерлемемен беріліп жатыр. Төтенше жағдайға байланысты мемлекет қолдауына үміттілер көмекті онлайн ала алады. Пандемиядан зардап шеккен шағын және орта бизнес субъектілері бізде көп, дара кәсіпкерлерді айтуға болады. Осыған байланысты президенттің тапсырмасына сәйкес ұлттық банк қаржы агенттігімен бірге бағдарлама жеңілдетілген несиелеу бағдарламасын әзірледі. Несиені өздерінің айналым қаражатын толықтыруға, немесе жаңағы тауарларды сатып алуға, сонымен бірге салықтар төлеуге, немесе есеп қызметкерлерінің жалақысын төлеуге пайдалануға болады. Табысынан айырылғандар несиесі 90 күнге шегеріледі. Бүгінгі күні екінші деңгейлі банктер мен өзге де кредиттеу мекемелеріне жетісулықтардан 15 мыңға тарта ұсыныс келіп түскен, оның 13 мыңнан астамы мақұлданыпты. Бұдан бөлек 7-20-25 және баспана хит ипотекалық бағдарламасы бойынша да ай сайынғы төлемдер 3 айға созылды. Мерзімді ұзарту салдарынан ешқандай айыппұлдар есептелмейді. Осы төтенше жағдай кезінде банкілермен және басқа да кредиттік ұйымдар айыппұлдармен жаңағы өсімпұлдарды өтеуді тоқтатады, есептерді тоқтатады. Екіншіден, егер де және орта бизнеске келетін болсақ, олар біріншіден арыз тиісті түрде жазу керек, және де осы олардың қаржылық жағдайы нашарлаған туралы тиісті құжаттарды жаңағы тіркеу керек осы арызға. Әлеуметтік көмек 42500 теңгеге байланысты банктерде ұзын сонар кезек қалыптасқан. Өңірде ондай абыр-сабыр саябырсыды. Өйткені бұл қызмет онлайн жүзеге асырылады. Мамандар қаржы мекемесіне бармай-ақ жеке есеп шоттарды Финграмота кезет сайты арқылы ашуға болатынын жеткізді. Әмина Құдайберген, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы. Облыста қауіпті індетті жұқтырған 41 адам бар, оның төртеуі бүгін тіркеліп отыр. Жетісу медиа ақпараттық алаңында COVID-19 бойынша облыстағы ахуал айтылды. Облыстың бас санитар дәрігері мен денсаулық сақтау басқармасының басшысының мәліметінше, Сарыөзек ауылы сәуірдің 17-сінен карантинге жабылып, қосымша посттар қойылды. Сонымен қатар тұрғындардың жүріс-тұрысына шектеу қойылды. Ондағы коронавирус жұқтырған бір адаммен қатынаста болған 54 адам анықталып, сынама алынып жатыр. Бұдан бөлек Іле ауданында 3 медицина қызметкері қауіпті індетті жұқтырған. Сол себепті ондағы дәрігерлер мен медбикелер толығымен тексеруден өтетін болады. Сондай-ақ, спикерлердің айтуынша, облыс тұрғындары медицина мекемелеріне баруды тоқтату керек, тек шұғыл жағдай болмаса. Айта кетейік, қазіргі күні өңірде 4 зертхана жұмыс істеп жатыр. Оның екеуі жылжымалы, індет шыққан аударғандарға жөнелтіліп отырады. Азаматтарға айтатын бір ұсынысымыз, егер жаңағы өздерінде симптомдар пайда болған кезде, жаңағы қызу, жөтел, тағы да басқа недомогание дейді, сондай болған кезде бірден 103-ге хабарласып, медицина қызметкерлерімен консультация алып, ары қарай солардың көмегіне жүгінуге тиісті. Ол өздері үшін, өздерінің ағайын туған үйіндегі адамдарына да, сосын араласатын адамдар үшін
жаңағы денсаулықтарын сақтап қалады. 41 жағдай болса, бүгінгі күнгі Алматы облысы бойынша, соның 34-ті осы жергілікті жағдай. Ол дегеніңіз, вирус біздің ауада, қоршаған ортада бар. Енді бұрын қалған жетеуі сырттан келсе, қазір осында жергілікті жағдайлар бар. Сондықтан халыққа айтатыным, үйде отыру керек, маска кию керек. Қапшағайлық нұротандықтар жағдайы төмен. Көп балалы жалғыз басты отбасылармен мүмкіндігі шектеулі мүшесі бар жанұяларға қолдау көрсетті. Партия өкілдері «Біз біргеміз» акция саясында 300-ден аса отбасын азық түлікпен тұрмысқа қажетті заттармен қамтыды. Оған бюджеттен 2 миллион теңгеден аса қаражат бөлінген. Бұдан бөлек, бұл игі бастамаға Қапшағай қалалық гидроэлектростанциясы мекемесі де атсалысты. Оларда 20-ға жуық жанұяға қайырымдылық танытты. Ұйымдастырушылар өмірлік жағдайы қиындаған азаматтарға пакеттерін таратып қана қоймай, елдегі төтенше жағдайды сабырмен қабылдауға шақырды. Сонымен қатар бұл кезеңде ауыз бірлігімізді нығайту маңызды екенін атап өтті. Ал мемлекеттен аз да болса көмек алғандар алғыстарын айтып елдің тыныштығын тіледі. Біз біргеміз акциясына, Нұр Отан партиясына хабарласып, көп балалы анамыз, дәді моментте жұмысым, күйім жұмыссыз қалғанына байланысты хабарласқанымызға, спонсорларды тауып, осы спонсорларға алғысымыз шексіз. Әлеуметтік жағдайлары төмен семьяларға көмектесуге үлесін қосып жатырмыз. Бүгінгі күні 18 семьяға осындай мынандай продуктылар азық түлік беріп жатырмыз. Сол ойлаймын, өстіп әр кім өз үлесін қосатын болса, әр ұжымның басшылары біздің еліміз осы індетті жеңіп шығады. Біз біргеміз. Талдықорғанда дезинфекциялау жұмыстарының екінші айналымы басталды. Апта жауынды болып, қаланы залалсыздандыру шаралары 3 күнге тоқтаған болатын. Енді күн райының жылуымен жұмыс қайта жанданды. Нәтижесінде Шығыс, Қаратал шағын аудандары қала орталығы тағы бір мәрте залалсыздандырылды. Алда Жастар, Самал, Көктем, Болашақ, Қотыр және 8-ші ықшам аудандары жоспарда тұр. Дәл қазіргі уақытта бұл жұмыстарға 168 адам жұмылдырылған. Жартысы әскерилер. Жалпы шаһар бойынша 753 көп қабатты үй, 275 аула бар. Елде төтенше жағдай тоқтағанға дейін онда арнайы санитарлық тазалық шаралары жалғаса бермек. Бүгінгі таңда көркейту Талдықорған мекемесімен 3 ПМ автокамаздары жұмылдырған және 4 пони дегеніміз ол кішкентай техникалар жаңа дворды дезинфекция жасайтын көліктер. Қала тұрғындарынан сұрайтыным, шыққанда дүрігі түспей, оны түсініспеушілікпен қарауларын сұраймын. Және де подъезге кіру, мысалы, әскери қызметкерлерді қиындық туындайды, кейбір кісілер, мысалы, домофонын ашпайды. Сол себепті түсініспеушілікпен қарап, подъезге допуск берулеріңізді сұраймын. Жетісу полиция қызметкерлері арнайы қорғаныс киімімен қамтылды. Бұл комбинезондар COVID-19 вирусының алдын алу жұмысын жүргізіп жатқан және блокпостта кезекшілікте тұрған тәртіп сақшыларына берілді. Мамандардың айтуынша, комбинезондар барлық медициналық талапқа сай жасалған. Қорғау құралы полицейлердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында таратылды. Айта кетейік, өңірде карантин енгізілгелі көліктер мен жолаушылардың тасымалы едәуір төмендепті. Тәулігіне 12 мыңнан 5 мыңға дейін азайған. Ал блокпосттағы қозғалыс орта есеппен 7 мың адамға қысқарған. Жалпы облыста 131 бекет бар, оның 65-і санитарлық, қалған 66-ы мобильдік. Для безопасной несения службы. Мұндай қорғаныс костюмдері полиция қызметкерлеріне қауіпті індеттен қорғану мақсатында берілді. Өте ыңғайлы, су өткізбейді. Осындай қорғаныспен біз емін-еркін қауіпсіздігіміз үшін алаңдамай жұмыс істей береміз. Өңірде барымташылармен байланысы бар 400-ден аса азамат жауапқа тартылды. Облыстық полиция департаментінің дерегінше жыл басынан 424 оқиға тіркеліпті. Олардың тең жартысы тексеру барысында өзінің меншік құқығын құжатпен растай алмаған. Заң талабын бұзған азаматтарға әкімшілік хаттама рәсімделіп, қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Атап өтерлігі, әсіресе карантин кезінде мал ұрлығы 31.6%-ға төмендеген. Бұдан бөлек аймақта кісі тонау 36.8%-ға, бұзақылық 31.25%-ға азайыпты.
Статистика көрсетіп отырғанда, Алматы облысы аумағында мал ұрлығы 31.6% төмендеген. Өткен жылдың осы мерзімінде 320-дан астам мал ұрлығы тіркелген болатын. Оның ішінде 105 факт дер кезінде ізделмей ашылған, 112 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылды, 28 қылмыстық топ ұсталып, 500-ден астам мал бас иелеріне қайтарылды. Құрметті көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.